Армысыздар, тікелей эфирде Астана Таймс. Студияда Дастан Сейілханұлы, әріптесім Айсұлу Баяндинқызы. Алдымен аңдатпа. Павлодар облысында зорлық-зомбылықтан зардап шеккен оқушы қыз жүкті болып қалды. Оны бірінші болып мектеп мұғалімдері байқаған. Кімнен жәбір көрді? Атырауда жас ана өліміне айыпталған 6 дәрігерге үкім шықты. 2 жылға жуық тергелген іс бойынша оларға қандай жаза тағайындалды? Сақтандыру компаниялары жыл басынан бері 196 миллиард теңге табыс тапты. Көліктен кейін өмірі мен мүлкін сақтандырушылар күрт көбейді. Айтып келмейтін апаттан аяқ асты неге қорқа бастады? Павлодар облысында 8-ші сынып оқушысы өгей әкесінен жүкті болып қалған. Іші шығып қалған оқушыны мұғалімдері байқап анасына хабар беріпті. Дереу дәрігерге апарып тексерткен, олар қыз баланың жүкті болғанына 6 ай толғанын анықтады. Қызына зорлық жасады деген күдік келінген өгей әке қамауға алынды, іспен полиция айналысып жатыр. Аталған дерек бойынша Қазақстан Республикасы Қылмыстық кодексінің 120-шы бабы 4-ші бөлігі бойынша сотқа дейінгі тергеу амалдары жүргізіліп жатыр. Күдікті қамауға алынды. Өзге мәлімет Қазақстан Республикасы Қылмыстық процессуалды кодексінің 201-ші бабы бойынша жария етуге жатпайды. Ал қыз қашықтан оқуға ауыстырылды. Қазіргі таңда онымен мектеп психологы жұмыс істеп жатыр. Осы жағдайға байланысты мектеп директоры оның орынбасары мен сынып жетекшісі қатаң сөгіс алған еді. Алайда оқу ағарту министрлігі мұның заңсыз екенін айтып, тәртіптік жазаны алып тастады. Касаем данных ситуации министерства. Бұл жағдайда мен өзім және балалардың құқын қорғау комитеті жеке бақылауымызға алды. Қазір тергеу жұмыстары жүріп жатыр. Қорытынсы бойынша шешім қабылданатын болады. Сондықтан оқиғаның мән жай туралы айту әлі ерте. Атырауда бір топ дәрігерге үкім шықты. 4-ші сәбиін босанған соң аурухана төсегінде көз жұмған 37 жастағы Гүлдана Хинатулланың өліміне 6 дәрігер айыпталған еді. Атырау қалалық нөмір 2-ші соты 2 жылға тарта тергелген іске ақыры нүкте қойды. Медицина қызметкерлерінің кәсіби қызметін тиісінше орындамауы бабы бойынша жалпы тәжірибелік дәрігер кінәлі деп танылып, оған 2 жыл 6 ай бас бостандығынан айыру жазасы тағайындалды. Абдалин Хусниддин Исламиденович, Қылмыстық кодексінің 317-ші бабы 3-ші бөлігімен кінәлі деп танып, оған 3 жыл мерзімге дәрігерлік қызметпен айналысу құқығынан айыра отырып, 2 жыл 6 ай мерзімге бас бостандығынан айыру жазасы тағайындалсын. Жаза өте орны ол қылмыстық атқару жүйесінің қауіпсіздігі барынша төмен мекемесі тағайындалсын. Сондай-ақ акушер-гинеколог пен инфекционист дәрігерге 2 жыл 6 ай шартты жаза кесті. Ал қалған 3 ақ қалатты нөмір 2-ші облыстық аурухана бас дәрігері орынбасарының міндетін атқарушы, жансақтау бөлімінің меңгерушісі мен дәрігер-инфекционист толықтай ақталды. Айта кетейік, қайғылы оқиға былтыр қаңтар айында болған еді. 4-ші сәбиін босанғаннан кейін жағдайы нашарлаған Гүлдана Хинатуллаға 2-ші рет ота жасау кезінде жансақтау бөлімшесінде көз жұмған болатын. Астананы көк мұз басты. Желтоқсандағы жаңбыр таңата ел ордалықтардың есін шығарды. 200-ге жуық адам тайып жығылып, мертіккен 79 көлік соқтығысты. Ауырайының қолайсыздығынан мектеп оқушылары мен 1-2 курс студенттерінің сабағы онлайн режимге ауыстырылды. Жолдар жабылып, қала маңына қатынайтын барлық автобустың жұмысы уақытша тоқтады. Мы делаем вот так. Как вы, алматинцы, поживаете? У нас медовый во всем городе. Астанада көктайғақ, таңғы табиғаттың тосын сыйынан қалада көлік қатынасы қиындады. Бірқатар қоғамдық көлік жүрмей қалды, салдарынан жұмысқа кешіккендердің қарасы көбейді. Ал біз осылай зырғанай-зырғанай тротуарлардан жұмысқа әрең жеттік. Таңғы 7 мен 9-дың аралығында қала бойынша 30-дан астам жол көлік оқиғасы тіркелді. Әрең шықтық қой жұмысқа. Автобустарда дұрыс жүрмепті. Иә, автобустар шығып жүрмейді. Қалай жүреміз жолда? Көктайғақ, вообщем жүріп болмайды. Құладыңыз ба? Әрең құладық. Екі рет құлап түстім өзім әзір. Ужасно, такой гололед. Почти что падали, но не упали на. Двое держались друг за друга. Азербай. Еділеп жүрдік. Жолмен келе жаттық, потому что жолда машинелер жүрді. Жолда онша не емес, мұз емес. Амнандай жер вообще қатты. Скользко, ничего не упал, пока не упал. Ну упаду, если где-то. Скользко сильно.
Таңнан бері травматологиялық пункттерде жұмыс қызу. 182 пациент медициналық көмекке жүгінген. Оның 15-і бала. Зардап шеккендердің арасында тобығы мен білегі сынғандар көп, дейді травматолог. Из них 162 пациента пострадали. 162 пациент ауарайының қолайстығынан құлап жарақаттанғаны белгілі болды. Олардың ішінде 7 бала бар. 13 адам ауруханаға жатқызылды. Қуанышқа орай, араларында балалар жоқ. Онлайн оқуға уақытыла ауыстырған жөн болды. Былтыр осы уақытта мұнша көп адам жарақаттанбаған еді. Ал қала әкімдігі өкілдері коммуналдық қызмет 2 ауысымда жатпай тұрмай тазалап жатыр дейді. Таңертең 1600 тазалықшы мен 1000-ға жуық арнайы техника жұмылдырылған. Жолға құм мен тұз сепкен. Бірақ жаяу жүргіншілер жолы мен аулаларды уақытылы тазалап үлгермеді. Кейбір жерлерде өздеріңіз білесіздер, жаңбыр таңертеңде болды. Яғни біз бір рет жүріп құм тұз қоспасын сеуіп өткенмен жаңбыр қайттан жауған кезде ол қайтадан көктайғақты көктайғаққа алып келеді. Яғни мердігерлік ұйымдар барынша құм тұз қоспасын себумен айналысып жатыр. Дегенмен де ауа райын болжау немесе мүмкін емес болғандықтан біз барынша күшімізді салып жатырмыз. Ал ішкі істер министрлігінің дерегіне сүйенсек, республика бойынша ауа райы қолайсыздығынан соңғы 2 күнде 350 көлік апаты болған. Сондықтан сапарға шықпас бұрын 112-ден келетін ескертулерге аса мән беру керек, дейді мамандар. Айсәуле Сезбек, Бағлан Жанғозин, Нұржан Махмудов, Астана Таймс. Жалғастырайық. Батыс Еуропа, Батыс Қытай транзиттік дәлізінің іске қосылғанына 5 жылдан асса да, жол бойындағы сервисті әлі күнге дейін дамыта алмай келеміз. Премьер-министр Әлихан Смайылов үкімет отырысында осылай деді. Бұл бойынша бірнеше рет тапсырма берілгенімен ештеңе өзгерген жоқ деді. Халықаралық жолдар мен ішкі маршруттардың бәрінде жағдай осындай екенін айтты. Үкімет басшысы бұған жол бойынан жер учаскесін беруді созып жіберген әкімдіктерді кінәлады. Осыған байланысты инфрақұрылымның дамуы тоқтап тұр. Оның үстіне біз ұлттық стандартты баяғыда қабылдап қойдық. Онда жол бойындағы сервис объектілері мен көрсетілетін қызметтерге қойылатын талаптар белгіленген. Бұл қосымша транзит көлемін тартуға мүмкіндік берер еді. Алайда сервис объектілерінің көбі біздің стандарттарға сәйкес келмейді. Елімізде «Слово пацана» сериалына тыйым салынуы мүмкін. Бұл туралы бүгін үкіметте ғылым және жоғары білім министрі Саясат Нұрбек мәлімдеді. Ресейлік сериал 1980 жылдардағы жастар арасындағы қылмыстық топтар туралы. Соңғы уақытта бұл қоғамда қызу талқылануда. Мы сейчас изучаем этот вопрос. Мерзімінен бұрын қорытынды жасағымыз келмейді. Біздің министрлік ақпарат министрлігінен бірнеше сарапшыны бұл мәселеге тартты. Қажет болса кейбір шешімдер қабылдануы мүмкін. Қазір қандай да бір дүрбелеңді көріп отырғанымыз жоқ. Ресейлік сериал жасөспірімдердің психологиясына кері әсер етуі мүмкін. Туындыда зорлық-зомбылыққа қатысты оқиғалар бар көрінеді. Оны көрген оқушының да ойы бұзылары анық. Но, в принципе, касаемо данного вопроса... Менің білуімше, осы туындыны жарыққа шығарған елдің өзде бұл мәселені қарап жатыр. Сондықтан, бізде мектепке зорлық-зомбылықты насихаттайтын туындыларға жол бермейміз. Мұндай дүниелер елімізде болмауы керек. Осы ретте кино көретін көрерменнің қарасы күрт көбейді. Кино театрлардағы аншлаг сөзіміздің дәлелі. Сұраныс артқасын ба, билет бағасы да қымбаттапты. Фильм тамашалауға қанша қаржы жұмсап жүрміз? Толығырақ экономика топтамасында. Арма көрермен эфирде экономика, студияда мен Сүндет Оралбек. Елімізде кино билеті бір жылда 14% қымбаттады. Орташа бағасы 2033 теңге. Осылайша Қазақстан билет құнының арзандығы бойынша әлемде 31-ші орында тұр. Баға Шығыс Қазақстан облысында 43%-ке күрт көтерілген. Қызылордада 29, Абай облысында 25% өсті. Жыл басынан бері көрермен шамамен 25 миллиард теңгесін жұмсаған. Қант қат болып жаға жыртысқан кезді ұмытқан жоқпыз. Барлығы тапшылықтан туындаған еді. Соған қарамастан биыл құмшекер 30%-ға аз өндіріліпті. Өткен жылғы жағдай қайталанбай ма? Мамандар биыл 204 мың тонна шикі құрақ немесе қызылша қант өндірілгенін айтады. Өндіріс көлемінің азаюын импорт үлесінің артуымен байланыстырады. Қаңтардан бері 223 мың тоннасы шеттен келген. Өзіміз 381 мың тоннасын өндіріппіз. Елімізде көлік көбейді. Тиісінше жол апаты да жиі болады. Оған көз үйренгендей, жүргізушілер бірден шығынды өтеу үшін сақтандыру компанияларына жүгінеді. Себебі көліктің барлығы сақтандыруға міндеттелген. Апат айтып келмейді, сондықтан сақтануды жөн көретіндер көбейіп келеді. Өткен жылмен салыстырғанда 34% артқан. Қалтаңызда қаржыңыз болса, өміріңізді, мүлкіңізді де сақтандыра аласыз. Тіпті шоттағы депозитті, бағалы қағазды, несиені, ипотеканы да сақтандыруға болады.
Егер ойламаған жерден қайтыс болып кетсе, мұрагерлері қиналмайды, шығынды компания өтейді. Жалпы биыл жеке және заңды тұлғалармен сақтандыру компаниялар арасында 14 мыңға жуық шарт жасасқан. Сақтандыру компаниялары жыл басынан бері 196 миллиард теңге пайда тапқан. Мендегі бар ақпарат осы, келесі кездескенше аман сау болыңыздар. Бүгін халықаралық волонтер күні. Президент Қасым-Жомарт Тоқаев еріктілерді мерекемен құттықтады. Мемлекет басшысы өзгеге қол ұшын созатын жандарды құрметтейтін айтып, алғыс білдірді. Олардың қызметін отаншылдықтың көрінісіне балап, мемлекет волонтерларды әркез қолдайтынын жеткізді. Еріктілер мейірімділік пен сүйіспеншіліктің, тілектестік пен жауапкершіліктің озық үлгісін көрсетіп келеді. Адал азамат тұжырымдамасының тірегі осы мызғымас құндылықтар. Қоғамға пайдалы іс-шараларға атсалысатын, қайырымдылық жобаларын жүзеге асыратын және мұқтаж адамдарға қамқорлық танытатын барша азаматтарға алғыс айтамын. Сіздердің жасампаздыққа толы қызметтеріңіз шынайы отаншылдықтың көрінісі. Елімізде 600-ден аса волонтерлар ұйымы бар. Онда 250 мыңнан аса ерікті жұмыс істейді. Еріктілер ұйымы соңғы 10 жылда 4 есеге көбейген екен. Түрлі бағытта жыл бойы ақысыз еңбек ететін еріктілер бүгін елорда төрінде марапатталды. Жыл волонтері халықаралық сыйлығында 15 номинация бойынша 47 волонтер марапатқа ие болды. Жыл волонтеры халықаралық сыйлығы 2020 жылдан бері ұйымдастырылып келеді. Дәстүрге айналған шараға биылда біраз осымен келіп түсті. Биыл 48 эксперт 300-ден аса өтінішті қарап шықты. Бұл ашық болды, интернет желісінде ашық жарияланды. Сол жердегі 200-ден аса осы өтінімдерді қарады, эксперттер қарады, тәуелсіз олар қарап, ішінен 85-дей осындай ұсынымды іріктеп алды. Лайық деген соның ішінен комиссия бар. Министрліктің жанынан құрылған комиссия мүшелері оны жәнегі ашық дауыс беру арқылы шешім қабылдады. Қызылордалық волонтерлер бұған дейін 10 мыңнан астам отбасыға көмек қолын созған. Қазір аймақта 2 мыңнан астам ерікті өздерінің бос уақытын қоғамның игілігі үшін жұмсауда. Бұл жерде орындайтын шарттары ол айқын, себебі бұл волонтерлік болғандықтан осы жерде біз волонтерлікке қатысты осы күнге дейін атқарып келген жұмыстарымызды көрсетуге бағытталады. Зарина Смағұлова оқушы кезінен еріктілер қатарына қосылғанын айтады. Қазіргі кезде ол Қостанай жастар ресурсы орталығында қызмет етеді. Орталық өкілдері үнемі ауқымды акциялар мен түрлі қайырымдылық шараларына атсалысады. Мен үшін еріктілік, яғни ол таңсық дүние емес. Өткені қазақ дәстүрінде қайырымдылық пен қайырымдылық ол қазақ дәстүріне тән бір қасиеттердің бірі болып табылады. Еріктілік кезінде, яғни жалпы адамдарға қажет жандарға көмек үшін көрсету мен үшін бір үлкен қуаныш болып табылады. Яғни риясыз көңілмен ол өзімнің жүрек қалауымның белгісі болып табылады. Оралдық Әсел Мырзахметованы облыс тұрғындары жақсы таниды. Өйткені 5 жыл бойы волонтерлікпен айналысатын қыз қиналған талай мұқтажға демеу болып сүрінгенді сүйеді. Әселдің арқасында баспаналы болған отбасылар да бар. Ковид күшіне мінген кезде де індеттің қауіпті екеніне қарамай тамақтан тартқан кембағал жандарға азық түлік тасыды. Басқа да керек жарағын түгендеп берді. Бұл менің өзім ішіндегі енді миссиям деп санаймын. Содан өзім рахат аламын, ләззат аламын. Бұл менің өмірлік ұстаным, қоғамға айналама пайдалы болу деген. Ерікті болу еріккеннің ісі емес. Көмек күткен жанға қол ұшын созу кез келгеннің қолынан келе бермейді. Бұл жандар қоғамға осыны ұғындырды. Динара Жақсыбайқызы, Ернұр Қалелов, Астана Таймс. Көлік министрі Марат Қарабаев Түркістан облысына барды. Кездесуде тұрғындар өңірдегі өзекті мәселелерді қозғады. Әсіресе демалыс алдында теміржол билетінің құны шарықтайтынын айтып шағымданды. Орын жетіспейтіні тағы бар. Осы мәселені шешу үшін Түркістан мен Арыс арасында қатынайтын екінші теміржол желісін салуды ұсынды. Теміржол жағынан тағы салуы бізде мынау Отырар, Темур станциялары бар. Айнақтан Дарбаза, Жылға, Шенгелді, Шанақ деген ауылдар бар. Бір Монтай Таш, Наяғы, Бадам, Қалаш, Ақпан болып есептеліп, бұл соңы келіп кету қиындау. Бұдан бөлік тұрғындар ақылы жолдың тарифі қымбат екенін айтты. Жол жөндеуге арналған конкурстың әділ өтпейтініне шағымданды. Темір жолшылар мен осы салада жүрген өзге де жұмысшылардың жалақысын көтеруді ұсынды. Облысқа қатысты бірнеше мәселелер бар әрине. Ол жаңа шәуілдердің жолын сұрады. Қазіргі салынып жатқан жол соңғы 20 шақырым. Ол 64 шақырым Түркістан шәуілдер жолы. Барлығы
толық реконструкция өтетін болады, және ол 25-ші жылы бітіреді. Мына облысқа батысын мәселе, екіншісі мына жамбылға өтетін шақпақтықта туннелдің мәселесі. Туннелдің негізгі жұмысы аяқталды, бірақ жаңағы желілер шығаратын жүйесі әлі орнатылған жоқ. Аманат партиясы 21 аудан мен қала әкіміне 8 мәслихат депутатына сөгіс жариялады. Олар көмек сұрап келген азаматтарды қабылдамаған. Бұл туралы партиялық бақылау комитетінің отырысында айтылды. Жыл басынан бері 20 мыңнан астам жеке қабылдау ұйымдастырылып, 52 мың тұрғынның мәселесі тыңдалған. 80 мыңнан астам өтініш түскен. Барлығы тәртіпке, дисциплинаға байланысты. Біздің өңірдегі филиалдардың жұмысына байланысты халық баға береді. Барлық жұмыс өңірде, халық өңірде. Сол себептен келген адам, бір келген адам дұрыс жауап алмаса, одан кейін 10 рет келіп оны қайталап арызын беретін болса, онда партияға деген сенім кетеді. Жамбыл облысында 65 мыңнан астам жаңа жұмыс орны ашылды. Әзіресе жастарды жұмыспен қамтуға басымдық берілмек. Табысы тұрақты болса, тұрмыстарын түзеуге сеп болмақ. Облыс халқының 3-тен 1 бөлігін жастар құрайды. Оларды жұмыспен қамту мәселелеріне айрықша көңіл бөлінген. Аймақ басшысының айтуынша жастарды жұмыспен қамту жоспары биыл 29%-ға артығымен орындалған. Облыста 65-те 7 мың жұмыс орны құрылды. Оның 49-да 4 мыңы тұрақты жұмыс орны болып табылады. Президенттің 10 мың тұрғынға 100 жаңа жұмыс орны құру тапсырмасы аясында 17-те 4 мың тұрақты жұмыс орны құрылды. Жоспар бойынша 13-те 4 мың болатын жоспарды орындап жатыр. Өңірде су мәселесі өзекті. Тіршілік нәрін шешу үшін 2025 жылға дейін 46,10 миллион текше метрді құрайтын 13 су қоймасы салынбақ. Биыл үшеуінің құрылысы басталды. Облыстың трансшекаралық су пайдалануға тәуелділігін төмендету мақсатында су жүйелерін қалпына келтіру жұмыстары жүргізілуде. Атап айтқанда, көлемі 650 миллион текше метрді құрайтын жұмыс істеп тұрған екі су қоймада қайта жаңарту жұмыстары жүргізілуде. Одан бөлек бұл Тасөткөл мен Ынталы су қоймалары, одан бөлек көлемі 166 миллион текше метрді құрайтын тағы екі су қоймасы бойынша жобалық сметалық құжаттамаларды әзірлеп жатыр. Жыл соңына дейін облыста 10 мектеп, 13 денсаулық сақтау, 4 мәдениет, 8 спорт нысандары пайдалануға берілмек. Дәрібек Бақытбек, Бағлан Жанғозин, Астана Таймс. Алдағы 5 жылда 3 миллионнан астам азамат жұмысқа орналасуы тиіс. Үкіметке осындай тапсырма берген мемлекет басшысы әсіресе жастарға жағдай жасауды міндеттеді. Екі қолға бір күрек іздегендер кәсіппен айналысу үшін қайтарымсыз гранттар бөлініп, 2,5%-бен жеңілдетілген несие беріле бастады. Өңірлерде бұл тапсырма бүгінде қалай жүзеге асып жатыр? Тілші материалында. Мал өсірсен қой өсір, пайдасы оның көл өсір. Есі кеткен ешкі жинеді, ешкі бағып есін жинеттеп мақалдатқан қазағымыз бөдене туралы бөдененің ұясын көрді екен түңіл деген мақал қалдырыпты. Бірақ мына жұдырықтай бөдененің бармақтай жұмыртқасының адам денсаулығын тигізер пайдасы ұшан теңіз көрінеді. Мысалы мынадай екі жұмыртқаны күн сайын жеп тұрса денсаулығыңыз тез арада түзеледі дейді. Ем болсын. Төрт баланың анасы Әйгерім мемлекет берген грантқа 200 бөдене сатып алыпты. Басында қиналғанмен қазір отбасылық бизнеске айналған. Ерлі зайыптылардың ендігі арманы 2000 құс асырайтын ферма ашу. Басында қайда сатам не қорқатын едім, 10 жұмыртқадан, 20 жұмыртқадан анда-мында барып, қазір менде үш тұрақты клиенттерім күнде жеткізе алмаймын. Біреу 50 сұрайды, біреу 100 сұрайды, біреу 200 сұрайды. Еті де өте мықты, мына ауруға шипа. Қазіргі таңда қызылша өшіп тұр балдарға, бұл қызылша жұқпауға өте жақсы. Туберкулезбен, асқазан ауруларына, бе ауруларына өте көп. Дербес денсаулық орталығын ашқан Ержан қазір ауыр науқастарға массаж жасайды. Келушілердің көбі кішкентай сәбилер. Медколледжді тәмамдаған жігіт кейін бейімдеу орталығында 5 жыл біліктілігін шыңдап, сал ауруына шалдыққандарға көмек көрсетуді үйреніпті. Мемлекет қолдауының арқасында көптен бергі арманы жүзеге асты. Всегда мечтал, думал, как бы... Қиналған сырқаттарға көмектесім келсе де мүмкіндігім болмады. Сол кезде жұмыспен қамту орталығында жастарға арналған бағдарламамен таныстым. Құжатымды дұрыстап, бағымды сынап көрдім. Бұл өз ісін бастаймын деген жанға үлкен көмек. Үкімет жыл басында жұмыспен қамтудың жол картасын бекітіп, 947 мың адамға жұмыс табуға міндеттелді. Содан бері 734 мың адам жұмысқа орналасқан, тең жарма жастар.
Жастарға бұйылғы жылы осы үлкен тағда көңіл бөлінді. Ол дегеніміз 2,5%-бен беріліп жатқан шағын несие. Яғни 2,5 дегеніміз енді өте төмен пайыздағы жастарға деген көмегіміз. Ол міндетті түрде енді кепілдендірілген, бірақ дегенмен де жастар алға қарай өздерінің ісін бастайым, ашам деген жастарға, құлшынысып тұрған жастарға деген бұйылғы жылы үлкен мүмкіндіктер берілді. Президент тапсырмасына орай, биыл Оралда 6700 адам жұмыспен қамтылып, 260 бір адам өз кәсібін ашты. Бұл іске 2 миллиард теңге бөлінген. Еркін Карин, Алтынбек Абделов, Астана Таймс, Орал. Ұлытау облысының бюджеті Е-Акимат 365 цифрлық платформасында толық қамтылған. Ақпараттық жүйе жоспарланған бюджетті ғана емес, оның орындалуында бақылауға алуға мүмкіндік береді. Яғни әлеуметтік инфрақұрылымдарға жұмсалатын барлық қаражат ашық көрсетіледі. Ашықтық мемлекетіміздің басты саясаты. Сондықтан да Ұлытау облысы алдағы жылдары Е-Акимат 365 ақпараттық жүйесіне толық көшуді жоспарлап отыр. Себебі платформа арқылы тұрғындар бюджет қаражатының қалай жұмсалып жатқанын бақылай алады. Бұл халықтың жергілікті билікке деген сенімін арттырады, дейді жауаптылар. Платформаны отандық мамандар әзірлеп жатыр. Онда өңірдің 400-ге жуық мемлекеттік мекемелері мен ведомстволарының жұмысы тіркелетін болады. В среднем, вот по нашему. Бізде бюджеттік өтінімдер мен келісімдер көп. Адамдар оны қайта-қайта принтерден өткізіп, мөр басып, қолтаңба қойдыруға міндетті. Мәселен, балабақша салуға байланысты өтінімді қабылдау процесі жылдап уақыт алады. Оған бюджет қаражаты бөлінеді. Оның сметалық құжаты, жобасы, тағысын тағы. Біздің жүйе арқылы барлығы жылдам орындалатын болады. Цифрлық платформа бюджетті дұрыс жоспарлауға көмектеседі. Ал Ұлытау облысының қалалары мен кенттерінің тұрғындары даму бағдарламаларын қадағалап, жаңа балабақшаларға, жолдарға, мектептерге экологияны жақсартуға сұраныс жасай алады. Насатпайып пен Жезған ортасында автобус беріп жатыр, тоже жақсы. Енді не? Үйлерін әдемі ғып жаңартып атыр, сұрттары нелерін. Көп нәрсе жақсарып атыр. Е-Акимат 365 платформасын әзірлеушілер бағдарлама әлде даму сатысында екенін, және оның кезең-кезеңмен енгізуі алдағы 2 жылда жоспарланып отырғанын атап өтті. Бекболат Сатуов, Марина Иневатова, Астана Таймс. Талғат Бегелденов атындағы әуе қорғаныс күштері әскери институтының базасы 2 ұшақпен толықты. Заманауи ұшақтар Чехия елінен жеткізілген. Әуе кемелері адам және жүк тасымалына арналған, бір ерекшелігі кез келген ауа райында ұшып 1200 шақырымға дейін еңсере алады. Бұл президенттің армияны заманауи жоғары технологиялық техника үлгілерімен қамтамасыз ету туралы жолдауда берген тапсырмасы аясында жүзеге асуда. Ақтөбе әскери институтының авиапаркінде бұған дейін Ми-8, 8-тік ұшағы және 4 ұшақ болды. Енді олардың қатарына L-410 ұшағы қосылды. Оның ерекшелігі кез келген ауа райында әуеге көтеріліп ұша алады. Сонымен қатар ұшақ қону үшін де аса жер талғамайды. Негізінен ұшақ адам және жүк тасымалдауға арналған. Бұл ұшақтар 19 жолаушыны тасымалдауға, десанттар мен парашютистерді тасымалдауға негізделген. Сондай-ақ 1 тоннаға дейінгі жеңіл жүкті тасымалдауға болады. Жылдамдығы сағатына 400 шақырым болса, толық бакпен 1200 шақырымға дейін шуға мүмкіндігі бар. Курсанттар бұл ұшақтарды ұзақ күткендерін айтады. Өйткені бұған дейін әскери институттың курсанттары әуе кемелерінде ұшуды үйрену үшін басқа қалаларда тәжірибеден өтетін. Енді білім ордасының өзінде жаз айынан бастап жаңа ұшақтарды меңгермек. Өзім негізі бала кезден ұшқыш болуды армандағам. Енді осы L-410 самолетін меңгеретін боламыз. Бізге көп деген жауапкершілік келіп тұр. Біз сабағымызды оқып, сол өзіміздің дәрежеміз көрсететін боламыз. Бұл L-410 ұшағының біреуінің құны $7 миллион. Елімізде мұндай 4 қана ұшақ бар. Алдағы уақытта Ақтөбе әскери институтына тағы осындай 4 ұшақ сатып алу жоспарда бар. Бақыт Қазанғапқызы, Нұркен Жалмұхан, Астана Таймс, Ақтөбеден. Астанада дәрігерлер робот-ассистентпен операция жасады. Нұрлан Батпенов атындағы ұлттық ғылыми травматология және ортопедия орталығына буындарға жасалатын оталарды әрбір миллиметрге дөп түсетін арнайы робот-техникалық жабдығы жеткізілді. Америкада құрастырылған робот ақ халаттылардың дәлдікпен операция жасауына көмектеседі. Қазір науқастың дізе буындарына ота жасалуда. Оған 3-ші, 4-ші сатылы артроз диагнозы қойылған. Бұған дейін дәрігерлер робот-ассистентпен бірге 4 операция жасады. Мамандардың айтуынша, дәрігерлердің операцияны дәлдікпен шатаспай жасауына көмектесетін роботтың орталықта қанша уақыт болатыны белгісіз. Ақтөбелік Сұлуша Шоспанованың тізесі 6 жылдан бері ауырады. Осы аралықта түрлі емдом қабылдап, былтырғана орталық дәрігерлері операция жасау қажет екенін айтқан. Бір жыл дегенде порталмен келдім, екі аяғымда ауырады.
дәрігерлермен кеңесіп, мені Робертпен профессорларға аламыз деп келістік өзіміз, ескертті. Робертпен жасаса егер, бұдан да лучше болады дегесін, өз келісімімді бердім. Менде артрит, артроз 3-4 степен болды. Екі аяғымда негізі. Бәрі енді артта қалды, бәрі нормальны жақсы. Роботтың көмегімен жасалатын операция тегін. Мамандардың айтуынша бұл заманауи технология өте қажет. Себебі робот-ассистент зақымдалған аймақты 3-ті сканерлеудің арқасында барлық параметрлерді мінсіз есептей отырып, емделушінің буынына имплант қоюға мүмкіндік береді. Роботтың бір жақсысы ол есептеп болған жағдайды, то есть срездердің барлығын тізе де жамбас буында ол отклонение бермейді. Ығыспайды ешқайда. То есть, если сіз қаласаңыз да төмен, жоғары, немесе оңға солға ығысуға робот оны бермейді. Оған дейін бәрін өзіміз қолмен жасайтынбыз. Операция просто более точный, чем... Робот-ассистентпен жасалған операциялар классикалық әдіске қарағанда дәлірек өтеді. Бұл дәрігерлер үшін де науқасқа да ыңғайлы болмақ. Сонымен қатар осы әдіспен салынған имплант ұзағырақ тұрады. Динара Жақсыбайқызы, Бауыржан Жолдыбалин, Астана Таймс. Осымен тәмәм, алда орыс тіліндегі шығарылым, аман болыңыздар.